Қызылорда қаласының Арай мөлтек ауданындағы бірнеше үй аза судың ортасында қалды. Сырдария деңгейі ең жоғарғы белгіге жеткеннен кейін жерасты суы көтеріле бастаған. Жердің астынан шығып жатқан су табиғи құбылыс дейді мамандар. Алайда Сырдария көшесінің тұрғындары бұл уәжбен келіскісі келмейді. Олардың айтуынша кезінде бөгеттің астында дариядан су соруға арналған құбыр көміліп қалған. Соның көзі ашылып кетіп төңіректегі тұрғындарды әбігерге салып жатқан көрінеді. Бұл аумақ бұрынғы саяжайдың орны. Кейін тұрғындар көптеп қоныстанып шағын ауданға айналды. Қалай дегенмен 10 күннен бері үйлеріне кіріп шығудан қалған тұрғындар құзырлы мекемелерден көмек сұрап отыр. Топырақ салсаңдаршы бізге, жол істесеңдерші ана жерден. Істеуге болады ғой. Мысалы ана озерінде де жауып тамдар салып жатыр ғой. Істеп берсін бізге жол. Бұрын водокачка болған жер анау дамбының ар жағында, жолдың ар жағында жол салып тастады ғой. Жолдың ар жағында оқпан болған, істеп кеткен жерлерін дұрыс істемеген. Қайтадан су шығып жатыр, астынан кетіп жатыр. Судың деңгейі көтерілген кезде сосын ол осы ызасын көтеру процесі жүреді. А оның көзі Сырдария өзенінің ортасында ма, ол 5 километрден ба, 2 километрден, 3 километрден оны ешкім апреллейтін алмайды. Бірақ өзі сол өзінің ізін тауып көріп, атқылап бұлақсап шығу мүмкін. Қазір акиматтан арнай комиссия құрылған, сол комиссия бар көріп, ол жерлерге топырақ түсіріп, үйіне кіріп шығуына, болмаса соның үйіне кіріп кетпеуіне жағдай жасалып жатыр.